Ол үшін ортаға Мәдиді шақырам. Кел, Мәди. Мәди, сәлем. Қалым қалай, көңілге қалай, бәрі жақсы ма? Шүгір. Жақсы. Үміткерің қалай өзің? Жақсы. Жақсы. Шақыр болайық, ә? Келіңіз. Тұрда Айгерім, сәлем, қалың қалай? Сәлеметсіз бе? Керемет. Өз қолымнан бауырсақ дайындап алып келгенмін сол қатысушыларға. Қарат берсең болады. Рахмет. Тарат берейік. Бірақ бірінші өзің қыналса, өзің дәм татсай. Ауыз ти. Қатысушыларға бере сал, Ақеркен қолына бере сал, өзі тарап берер, е? Айгерім, рахмет. Ниетіңе рахмет. Қалай екен, дәмді мекен? Дәмді екен, жиып отырып. Айта берейін бе, қалай? Жоқ, со бір түйір жиып алда, сосын қасыңа қойып қой. Бұлғап сап жүрмейді өзі? Негізі, жарайды. Гигиена деген нәрсе бар. Ақерке, өзің таратай бер. Иә, бастаңдар. Қалай өтті, кездесу болды ма? Айгерім, мен мұндамын. Кездесу болып жатыр, иә? Иә, кездесу болды. Кездесуге келетін болсақ, кездесу өте күшті өтті. Мен Мәдиге қалжыңдап айтқан болатынмын, қыста не үшін келмедің, қыс бойы қолым тоңып жүрді ғой деп ше? Қолымды жылтатын адам болмады деп. Қолымды жылтатын адам енді келді ма? Жылтып жүр ма қолымды? Иә, қолымды жылтып жүр. Күн жылып кетті, енді пайдасы жоқ дейсің ғой? Мен қолым бірақ. Атақты қол жылытқызбыз ғой енді. Сондай ма? Иә. Кеше кездестіңдер ма, қашан кездестіңдер соңғы рет? Кешенің алдында кездестік. Кешенің алдында кездестік. Қайда болдыңдар? Біз қатысушылар да барды, бізбен бірге достарымыз өзіміздің. Ақерке барды Ербол мен, Алан барды, Назира барды, Үміткер мен. Сол барлығымыз бір дос болып жинала береді екенсіңдер? Иә, бір дос болып, енді приятное с полезным дейді ғой, былай айтқанда. Жоқ, көбірек білу үшін негізі жеке кездескен дұрыс болады. Жеке де кездестік, иә. Жеке де одан кейін жеке шығып, жеке бірге сөйлесіп. Жалпы қандай қырларын байқап келесің? Енді Айгерім ұнайтын, ұнамайтын. Иә, енді ұнайтын, ұнамайтын деп дөп басып айта алмаймын, бірақ Айгерім енді өте жақсыз ғой, таныстықты тоқтатқым келмейді, шынымды айтсам, таныстықты жалғастырғым келеді. Өйткені өзім ниетім сондай да енді, өйткені өте жақсы қыз, тәрбиелі қыз, әке ана тәрбиесін көрген қыз. Бірақ бір кішкентай мәселе бар, енді білмеймін қаншалықты кішкентай ма, үлкен ба. Бізге айтып көр, айтып көреміз қаншалықты үлкен кіші екенін. Иә, енді Айгерім тарапынан енді повод бермесем де кішкене қызғаныш бар. Неге қызғанып жатыр, Айгерім? Қызғаншақсыз ба? Мен негізі ең жанды жерім сол қызғаншақпын. Бірақ орнымен қызғануға тырысам, бірақ кейде кетіп қалады енді. Себеп беріп жатыр ма, Мәди? Кіммен қызғанып жүр? Мен соны түсінбеймін де кішкене. Енді Айгерім мен мына жерге қалай айтсам болады, қалауымның мақсаты да сол ғой, отбасыға дейінгі, отбасы құрғандағы проблемаларды отбасы болмай жүріп, тұрып, жаңағы шешіп, осында талқылау ғой. Рахмет, Ақерке. Чтобы болашақта... Оны бауырсақ үшін берген негізде. Бауырсақ үшін берді ма? Ой, аузым сүртіп отырмын. Айта бер. Болашақта болмас үшін ғой проблемалар. Сол үшін осында кеп талқылаймыз ғой. Біз біреудің несін, дәрежесін сүру емес, біреудің артын ашу емес. Сондай болса екен. Болса екен деп, сіздердің жаңағы пікірлеріңізді көру үшін, қатысушылардың пікірлерін мүмкін мен маған бір керек зат шығар ол деп ше, Айгерімге керек зат шығар. Алдында қалжыңдап қызғанған болатынсыз, мен есімде. Алдында қалжыңдап қызғанған осы жол енді кішкене по-серьез келеді. Біздің қатысушылардан ба, үміткерлерден ба? Жоқ, негізі, мен де өзім кешірім сұраймын сол қызғанғаным үшін. Иә, мен бірақ айтады ғой, егер ол адам ұнатып тұрсаң, міндетті түрде ол қызғаныш болғаны да дұрыс деп ойлаймын. Себебі сол кезде кішкене түсінеді да, маған мен жақсы көреткен ғой деп. Қызық, сезім бар жерде қызғану бар дегенде оны да түсінуге болады. Енді дұрыс қой, енді қызғану бар ғой, бірақ бір себеп керек қой, Мәди. Иә, бір себеп керек те, маған енді қыздар жазады, енді эфирға дейін де қыздар жазған, маған қалауымға келмей тұрып та. Қандай қыздар жазып жүр саған? Эфирда да жазады, эфирден кейін де жазады ол қыздар. Анық қой енді. Не деп жатыр олар? Енді әртүрлі жазады ғой, ұнайсыз, танысайық деген сияқты. Мен танысайық дегенге жауап бермеймін. Иә, ұнайсыз дегендерге жауап бермеймін, бірақ егер де жақсы пікір айтып, сіздің ойыңыз ұнайды десе, мен жауап беремін. Рахмет ойыңызға,
деген сияқты ше. Енді флиртовать етіп нетпеймін, енді номеріңізді беріңізші деген әңгіме айтпаймын. Сондықтан бір менен повод жоқ негізі. Әйгерімге де жазады екен ол қыздар. Онда ортақ жазса болады ғой, іштен етпейді ғой. Жоқ, ол әйгерімге кішкене не қылдырып жазады екен, негативпен типа таныстық тоқтатты деген сияқты. Содан кейін кетесің деп солай жазады. Кетпеймін деп жазсын, леп беремін. Соны мен де айтып отырмын, енді ол ол қатты орынды қызғану емес деп. Не, мен де сол жағынан кешірім сұраймын негізі. Сол өзімнің сол қасиетімен қазір күресіп жатырмын өзімше. Сол үшін де негізі кеше кешірім сұраймын деп звондағам. Жоқ, ол мен кімге? Мен енді әйгерімге прям ренжідім деп айта алмаймын, просто бар проблема ғой енді. Бар мәселені шешіп тастау керек та, өйткені соны шешуге бола ма, әйгерім? Негізі болады, мен өзгеремін. Өзгертуге болады ғой, иә. Мәди ешқандай өзі себеп беріп отқан жоқ. Өзі де мойындап тұр, қыздар жазады, иә. Танысайық десе, мен оған жауап қайтармаймын дейді. Ал егер жақсы пікір қалдырып жатса, рахмет деп жазамын. Онда тұрған не бар? Иә? Иә. Нормально. Енді нормально деп. Енді ол былай ғой, неизбежный зат қой. Өйткені мен айттым ғой, қалымға келмей тұрып та мен маған жазатын. Сондықтан ол қазір қалымға келсе, ол азаймасы көбеймесе азаймайды. Сондықтан ол затқа қатты көңіл аудармаған дұрыс деп ойлаймын. Енді әйгерім, бұл деген бастамасы деп ойлаймын. Өйткені Мәди өзі себеп бермесе, өзі саған түсіндіріп айтса, ешқандай себеп бере алмаймын, бермеймін. Мен тек қана саған деген көңілім бар. Егер маған сонда қыздар жазып жатса, сен көңілге алма. Қызғанба сен мені. Егер мен саған адал болсам, қызғанудың қажеті жоқ дегендей. Иә? Енді артығымен қызғана берсең шектен тыс, ол деген әйел заты болсын, ер адам болсын, шыдай алмайды. Кер әсер етуі мүмкін. Иә, мен ойлаймын, енді ер адамға қызғанған не деп, жарасымды деп. Әйел адамдарға керек қой, внимание. Сен қызғаншақсың ба өзің? Енді мен әйгерімге сенемін. Қазір біз жұп емеспіз енді. Танысу кезіндеміз, сондықтан әйгерімге сенемін. Әйгерімге айтам, мен саған сенемін деп, мен саған ешқандай нем жоқ деп. Сенде повод жоқ, сен өте жақсысың. Жалпы қызғанасың ба болашақ? Жалпы қызғанамын, иә. Енді айтады ғой, әйелін қызғанбаған жәннаттың иісін де сезбейді дейді ғой ер адам. Сондықтан әйелді қызғану керек. Әйелге енді қызғанғанда да енді орнымен болса. Орнымен ғой, иә, мен өзі сені жақсы көремін деген мақсатта білдіру үшін. Түсінсін деп ше, мен ол маған керек адам екенін түсіну үшін қызғанамын да. Өйткені ол мүмкін емес та, егер де сен әйеліңді бүкіл елдің алдында қызғанбай қалай айтсам болады, бәрібір сияқты сөйлессеңдер, сөйлесе беріңдер, номерін алсаңдар да болады десең, ол сен еркек емессің да. Нағыз еркек өз әйелін қызғану керек. Қорғаны болу керек. Қорғаны болу керек, иә, ол мен мысалы қаламаймын өз әйелімді. Сол үшін де айттым ғой, үйленгеннен орамал тағады әйелін деп, міндетті түрде деп. Сондықтан сыртқа шыққанда да орамал тағады, өйткені басқа көздер қарағанын қаламаймын. Мәди, сен егер жұп болып жатсаңдар, иә, жазып жатсаң, алдағы үйленіп жатсаңдар, қаншалықты адалсың? Енді күлкілген дұрыс болмады мына жерде. Мен ойлаймын, енді мен всегда айтатын ағаларыма, мен әйеліме изменять етпеймін деп, әйеліме көзіме шөп салмаймын. Сол кезде айтатын ағаларым, ой, айта бересің, айта бересің, өскенде түсінесің деп. Білмеймін, енді өстім, әлі күнге шейін түсінбеймін ол затты. Қалай айтсам болады, енді әйелің ғой, сенің әйелің ғой, ол жеткілікті ғой саған негізінде. Ол ана жүргіш еркектер солай болады, жүреді-жүреді, қыздармен жүреді-жүреді, сосын үйленгеннен кейін тоймайды да. Оларға қалыпты жағдай болып қалады. Ал мен енді шықай қыздың арына тиіспегенім, шықай қызды жаңағы қолдан кетпегенім ондай жаман мағынада. Сондықтан маған қызық емес, өзім әйелім өзіме былай жеткілікті. Ашығынан айтты, мойындап отыр. Иә, енді шындық қой менің жүрегім. Жақсы, жақсы. Иә. Жақсы. Жалпы әйгерім, араларында ешқандай мәселе көріп тұрған жоқпын. Ең басы мына қызғаншақты кішкене. Енді тіке айтпасаң да көзбен кішкене білдіртсең болады, иә? Иә. Болады. Иә, болашақ түсіністеріміз деп ойлаймын. Назерке? Сәлеметсіздер ме? Сәлем. Мен айтайын деп едім, енді әйгерімнің қызғануы кейбір кезде орынды деп есептеймін. Себебі қыз шынымен ұнатып келіп отыр, түсінгенім бойынша. Және де енді Мадиді біз танимыз ғой сырттай. Мади шынымен флиртті жақсы көреді. Флиртті бірақ шатастырып алмау керек. Вежливостьпен, иә, мысалы сыйластықпен және флиртті. Енді араларында сен жүреді ғой, қандай ортада? Айтшы қыздарға. Мысалы қыздарға әрдайым комплимент айтып жүреді. Мәне, Зерке, бүгін қандай әдемі болып тұрсың, сен күшті қызсың деп әрдайым естіп айтып отырады да. Мысалы оның
Қызы болсақ, сіз маған үйті қарамаңызшы десеңе. Үнім сияқты қой маған сөйтіп айтатты. Мысалы, қызы ретінде сіз оны қызы болсаңыз, ондай нәрсеге қызғансаңыз, ол орынды деп есептеймін. Себебі, сіз ұнатып отырсыз ғой шын ниетпен. Енді мәдей былайда кішкене қыз бала келіп отыр, қыз балаға жігітке өз келудің өзі бір мәртебе ғой, енді екінің бірі түк келе бермейді. Осы мәселені шешіп, қыз баланың қызғанғаны дұрыс, себебі сезім бар. Қызғанбай бәрі бір ой, мәдей не істесең оны істей, білген нәрсең істей бір десе, ол да жаманда адам суық болып тұрады. Уже ұрсып отыр маған. Енді әйгерім сізге сұрақ. Осы тұрғыдан кішкене бір сұрақ келіп жатыр да маған. Құдай сақтасын, ондай дүние болмасын, бірақ қаншалықты өмірде жоқ, арақатынас бітті деген сөзге дайынсыз сіз? Мен негізі осы жаққа келетін кезде барлығын нәрсеге дайын болып келгем іштей. Мен ойладым, мүмкін мен ұнамай қалуымда мүмкін, неше түрлі жағдайлар болады ғой, бірақ мен кез келген нәрсеге дайын болып келдім. Сол үшін де, если жоқ, сен маған ұнамайсың деп айтса, мен оған қарсы болмайтын едім. Себебі жүрекке әмір жүрмейді. Бірақ өзіңіз бір тараптан бір күресу жолдар болмай ма? Бірақ барынша науға тұрсам барынша. Алтын қыз деп ойлаймын, мәди, нағыз сен жүбің болашақ. Жауап бер кетсінші. Жауап бер, иә. Назерке рахмет, енді сені әдем боласын әдем деп айтам, енді оған ренжісең де ренжімесең де. Ренжіме. Енді біздің бұлай ғой, қыз бала деген гүл сияқты ғой, енді былайша айтқанда мен жігіт көзімен жақсы көреді ғой расымен де. Мен оны мысалы Назеркені тартып алайын деп тұрған жоқпын ба, 27 жастағы қызды мысалы қарасаң. Сол айту керек па? Жоқ, мен оған Назерке всегда айтамын ғой, эфирден де тыста айтамын, Назерке мен сені сыйлаймын, жақсы көремін, досым ретінде. 20-да болса қайтер едім. Досым ретінде 20-да болса білмеймін. Ойын болар еді? Мүмкін ойын болар еді, әдемі қыз ғой енді. Өз мезе айтады, әттен кемпірсін дейді да маған. Ой, кемпірсін деп айтпаймын енді, құрсын. Қалжыңдап айтыр да, қалжыңдап. Енді Назерке қыздардың барлығы әдемі ғой. Мен қыздарды көңіл күй түсіріп тұрған кезде, мысалы Ақерке мінезі не ғой, құбылмалы ғой. Көңіл күй түсіріп тұрған кезде мен білемін да, сразу келемін де. Сразу келемін де, мысалы айтамын Ақеркеге ше. Ақерке, көңіл күйің түсірме, сен сұлу қызсың, сен әдемі қызсың, сен көңіл күйің түсіруге қақың жоқ деген сияқты айтамын. Қолдау мақсатында да. Білмеймін енді. Енді Назерке өзің сұрағыңа жауап берші. Егер сенің болашақ жарың немесе жігітің осылай барлығына басқа қыздарға комплимент айтып жүрсе, қалай қарайсың, өзің қалай қабылдайсың? Қыздардың көзінше түр білдірмейтін едім, бірақ сыртта қуырып аламын мен. Бәрібір, иә. Сен мен тұрған кезде үйтіп айтпайсың мүлдем. Ол менің тиет жүрегіме, себебі ол менің жақсы көретін адам. Сен бүгін әдемі бүкетін, бүйткетін, қолдайтын басқа жігіттер бар шығар. Именно менің жігітім қолдамасыншы сол қызды, болды. Мен тарапым осылай. Мен енді былай жауап берсең, егер де әйгерім мен жұбым болса, орында да ол қызғанғаны. Кәдімде уже жүріп атырып, серьезно, менде де екеумізде де кәдімде сезім бар, бірімізге ол айтса, мәди, сен қаламаймын деп айтқан десе, мен айтсам, әйгерім, сенікі орында. Жарайды деймін. Енді қыздар өзіңіз де біле берсін өздерінің әдемілік екенін, біліп өздерін айтып жүрсің хотя бы деймін де, мен айтпай қоямын, жарайды деп айтушы едім. Ал қазір енді таныстық кезінде болғандықтан қазіргі қызғаныш орынсыз деп ойлаймын. Ал болашақта егер айтып атса, мен міндетті түрде құлақ саламын. Назира, не дейсің? Әйгерім, қош келдің, рахмет, естіп тұр ма, микрофон бар екен? Естіп тұр, иә. Рахмет, бауырсан, өте дәмді. Мәди өте жақсы жігіт, сыртта шынымен комплимент айтып жүреді ғой, бірақ комплиментті сол қыздар дұрыстап қабылдау керек, флирт деп ойламаймын. Мен флирт жасап жүргенде Мәдиді ешқашан көрген емеспін, өте жақсы бала. Почти бірге келдік қой, жақсы араласып кеттік, өте жақсы бала. Енді жаңа қызғаныш мәселесіне келген кезде, енді орнымен дейді ғой, бірақ ол орны қайда екенін ешкім білмейді на самом деле. Просто бір шектен тыс асып кетпеу керек, өйткені сол қызғаныштың арқасында көптеген нәрселер болуы мүмкін да. Әйгерімге айтарым, кішкене сабыр сақтап, жұп болғанша ондай нәрселерін көрсетпей, бір жақсы жағынды көрсетіп. Жұп болғаннан кейін көрсетесің. Жоқ, бір жағынан дұрыс, мінезінде көрсетіп алған дұрыс, бірақ шектен бір асып кету жоқ. Мәди енді сымбатты жігіттердің қатарынан ғой, жазады қыздар, жазбайды емес. Қазір біз экран алдында отырық, біз больше танитты адамдар. Алдында өзім басынан осы эфир біткеннен кейін шығып, студиядан кетіп баратсам, бір ер азамат тұрда, сізбен шайға шақырады да мені. Мен шош кеткен, менің басында ондай болмаған енді өмірде. Өйткені қазір телевизордан көреді ол бізді, сен оны көреді, таниды адамдар. Сондай нәрселер көп болады, соған сіз кішкене дайын болуыңыз керек.
Мадидің парақшасына көптеген хаттар келеді. Бәріне дайын болу керек. Мади, главное, сіз таңдап, сізбен арғарай жалғастырып жатыр ғой таныстығыңызды. Сол, значит, ол сізді таңдап тұр. Ал қалған қыздарға ол ешқандай бір сізден былай сөйлесіп жүрген Мади жоқ. Мен оған 100% айтамын. Ондай жігіт емес деп. Әгер мен жалпы ойлаймын, мен өзім Мадиді сізбен жұп болмай тұрып та өзінің басқаға көңілі бар деп ойламаймын. Өйткені басқа адамға көңілі бар болса, басқаша сізді қайтарып тастайтын еді. Сондықтан өзіңізді таңдап тұр. Бұлай созбайтын еді арақатынасы. Танысты тоқтататын ойда жоқ айтып тұр өз. Және Мади мен Айгерімнің қалай жалғасады екен, оны жарнамадан кейін білеміз. Алыстамаңыздар. Құрмет көрермен, біз бағдарламамызды жалғастырамыз. Ортада Мади және Айгерім. Тамири, сұрақ қойсын. Рахмет, Айдай ханым. Қайырлы күн баршаңызға. Мен мынандай айтатын пікірім бар. Біз бір отбасымыз ғой негізі. Сол үшін, мысалы, Мади бізге пікір, бізге комплимент айтса, ол жақсы деп ойлаймын. Ол болады. Және де сіз оған сол жайында қызғансаңыз, онда кішкене орынсыз деп ойлаймын. Бірақ алдында сіз эфир кезінде номер туралы сұрақ болды. Номер туралы айтқан болатын. Мади сұрады. Иә, Мади сұрады. Өзінің досынан Райымбек деген Райымбекке үміткер келді. Содан сұраған болатын, кішкене флиртовать етіп. Ол жағы мен орынсыз деп ойлаймын. Өйткені әрине қызғанса ол дұрыс. Араға от салмаңдар, кішкене жайлап айтыңдар. Факт, фактпен айтып жатырмын да енді. Фактпен сөйлеп отыр ғой бұл қыз. Чисто фактпен сөйлейтін қыз ғой. Пікір айтқанда да нақты пікір айтатын қыз ғой. Енді мен шынымды айтсам бар ғой, сол эфирді таппай қойдым, не айтқанын білмей қалдым сол кезде. Не деп айттым, қандай, не үшін номерімді бер деп айттым, ұмытып қалдым. Қазір бағынан бері есіме түсіріп отырмын да, білмеймін неге айтқанымды. Может, кішкен қобалжып қалдым ба микрофон беге, білмеймін. Может, былай мынандай мағынада айтқан шығармын. Басмай алып кеттім ма дейсің ғой? Иә. Может, мынандай мағынада айтқан шығармын. Райымбектің қызы сұлу, Райымбек оны одан сайын бағалап кетсін деп, кішкене ол қызға Райымбекті жігерлендіргенін шығар. Сол қыздың нету арқылы. Нөмірін сұрау арқылы жігерлендіңіз? Жоқ, нөмірін сұрау емес, мен бірдеңе айттым. Одан кейін айттым, бірдеңе қалдырып кетіңіз, нөміріңізді беріңіз деген жоқпын. Сонда бірдеңе айттым, ұмытып қалдым шынымды айтсам не айтқаным. Иә, енді ол орынсыз деп ойлаймын, тем более досының үміткеріне. Егер орынсыз болса, мойындаймын. Қанша қобалжысаң да басың айналып кетсе де нөмірін сұрама. Мәнде болмайды ол дұрыс. Енді ол, иә, бұрынғы әдеттерім сыртқа шығып кетіп отқан ғой. 17 жасындағы әдеттерім сыртқа шығып кетіп отқан ғой. Жалындап тұрған кезім. Қызық екен. Баян. Рахмет айтқандарда не болып тұрды? Е, Алеш, е, мен е, оны таңдай деп тұр. Алеш, Алеш болып тұрған ең бәрі. Алеш, Алеш, былай тұрсын. Жоқ, өткенде сұрады, қызға жігерлендіріп сұрадым деп өзі айтып отыр жаңа қызды. Қыздың қызғанғаны дұрыс емес, негізі жалпы айтқанда. Ертең жұп болсаң да қызғанбай қой ма дейді. Несесің, Мади сені таңдап тұрса, сен үшін өліп тұрса, мына жерде қыздарға сұлусың, сұлу емессің деп айтып тұрса, оны түкте қызарудың қажеті жоқ. Қызғаныш деген мен басыма таяқ болып тиген кезінде какой-то инстаграмда подпискаға бір қызға подписка жасағанша мен әңгіме айтқанмын ғой жігітіме баяғыда кезінде ше. Сол болмайды, лайкқа бас, лайк басады, соған әңгіме айтқам, подписка жасадым, соған да дайректті көрсем, достар екен, сөйтсе өзімнің басымнан неген ғой, аянда аузым күйген адамда. Сондықтан мен айтып бағам саған, сіңілім, бұйыртса енді Алла қаласа енді, екеуің жұп болып жатсаңдар да, былай болып жатсаңдар, енді Алла қаласа қызғаныштың түк қажеті жоқ. Қызғаныш деген ол өте жаман қасиет, мен саған айтайын, бірақ ең басты бір біріңе сенім болса, сыйластық болса, бәрін жеңіп шығасыздар. Сондықтан мына жерде қыздар артығымен отқа майды құйып, мына жерде былшылдата бермей, нормал екеуіне бақытпен іш болды. Әне, осылай болды. Райымбек. Негізінде айтып отыр ғой, мен өз басым орынсыз қызғанғанға қарсым негізінде. Болады ғой, баяғы кезде мысалға айтатын болса, жаңағыдай баяғы кезде көзін қысып қыздарды сындыратын болса, қазір кезде лайк басып сындырады, лайктан басталады бәлем бәрі. Сол инстаграмды бүйтіп ашып лайктан басып, менің ойымша қызғанған, орнымен қызғанған ол дұрыс. Егер қызғана ма, значит сенде сезім бар. Ол сезім болғаннан кейін сен ол адамды жібергің келмейді. Ал егер де Мадидің сол кездегі номерін сұрағанын айтатын болсам, негізінде мен оған ренжіген де жоқпын, ештеңке болған жоқ. Себебі Мади менің досым, және де Мади маған ондай бір жаман оймен, бір ешқандай да бір жаман пікір жоқ деген, арам ойсыз, иә, арам ойсыз деген ой тек қана әзілдегісі келді және әзілі солайынан болды деп ойлаймын. Просто әзілім өтпей қалды, походу. Өтпей қалды. Сондықтан Мади уайымдамай ақ та ғой. Мен үміткермен, үміткер мені таңдады және үміткермен ара қатынасым Құдайға шүкір деп айтайын. Жақсы. Қуанамын. Сондықтан енді өзімнің ойыма келетін болсам, мен негізінде көп қызғанбаймын. Бірақ орынмен қызғанамын. Егер біреудің алдында сызылып тұратын болса, мен әрине қызғанамын. Ал егер де
просто жай ғана бір жігіт кеп не істеп кетсе, былайынан басқа сөз айтып кетсе, оған келіп алып, әйелдің шашынан ұстап алып, ойбай, сен кімсің бұның алдында деп тұратын, ондай ойым жоқ. Сондықтан қызғанған дұрыс, қызғану керек те. Ол махаббаттың белгісі. Жоқ, пікірді түсіндік қой, иә. Мадидің пікірімен келісесің бе? Қыз баласы қызғанбай ақ қойсын. Ер азамат қызғану керек дейтін. Мен жоқ. Мен негізінде қыз бала қызғанса, сен өзі сенімді боласың да, значит, сен жақсы көреді ол қыз. Егер қызғанбай ма, менің өз ойым сондай. Егер мені қыз қызғанбай ма, мен ол қыздың маған деген сезімі жоқ, сондықтан мен оған ары қарай добиваться етуге тырыспаймын. Түсінікті. Ләззат. Керісінше, мен Райымбекке білмеймін, енді кішкене қарсы шыққым келіп тұр, өйткені қыз өзіне сенімді болу керек та, басын тік ұстап жүру керек және жігітті қызғанбау керек. Қызғанып, ішінен күйіп, өртеніп бара жатса да, үндемей күліп жүре беру керек деп ойлаймын. Және жігіт қызғану керек қызды. Бірақ енді өз орнымен қыз бен жігіт болып жүрген кезде қыз қалайды жігіт сені қызғанғанын. Сол әйгерімге айтшы өзің. Иә, ал қызғанбаса, мысалға жігітің қыз бен жігіт болып жүрген кезде жігіт қызғанбаса, кейбір жігіттер болады да қызғанады, бірақ ол да гордый да, олай басын тік ұстап жүреді, қыз да гордый, екеуі екі жақта. Бірақ ойлайды, жігіт мені ұнатпай ма, жақсы көрмей ма деп. Ара-арасында жігіт деген қызғанғанын көрсетіп қою керек, гордыйсты кішкене төмендетіп. Ал қыз деген өзін, білмеймін енді, кішкене бағалау керек деп ойлаймын. Қызғанса да ешқашан көрсетпеу керек, менің ойымша. Жігітке көрсетпеу керек. Кейбір жігіттер қызғанатын қыздарды, қызға жаңағы жүріп жүрген қызының қызғанатынын көп байқай берсе, уже надоело болып кетеді да, қызды ұнатпай қалуы мүмкін, қызықсыз болып қалады. Сол үшін менің ойымша қыздың қызғанғаны дұрыс емес, ал жігіттікі дұрыс. Ағырке. Қош келдіңіз, әйгерім. Жаңа айтып жатыр ғой, қыз баланың қызғанғаны орынсыз дүние деп. Негізі олай деп ойламаймын, себебі ер азамат қызғанады, қызғанған сайын біз тыйыла бастаймыз. Мәселен, олай айтуы мүмкін ер азамат, ана жігіттің қасында отыр екенсің, мына жігітпен суретке түсіріп жатыр екенсің, мына жігітпен инстаграмда араласып жүр екенсің деп айтса, оның барлығы әрине бізге дос ретінде қараймыз, тек араласып жүрген үміткерімізге ғана жігіт ретінде қарайсың ғой. Бірақ соны айта бастағанда сен өз өзіңді тыя бастайсың. Мысалы, киімге де айтқанда ана жігітке қарадың деген сияқты, ана жігітпен биледің деген сияқты айтса, өз-өзің тия бастайсың. Ал егер де мысалы біз айтпасақ ер азаматқа, көріп тұрсақ жанымызда бір күні, мысалы жанымызда тұр басқа қызға көз салу да мүмкін де, айтпай жүре беретін болсақ іште сақтап, ол ой бұған бәрібір ғой деген сияқты болып жүреді де, и бір күні бәрібір қыз ішінде сақтай алмайды, ешқашан қыз бала ішінде ұстап қала алмайды өзінің эмоциясын, бір күн жарылады. Білесің ба, сен 1990 жылы мынаны істедің, 2000 жылы мынаны істедің деп әр датасына дейін, сағатына дейін айтып шығады да. Сондықтан да мен ойлаймын, басында бастапқыда қызғаныш сезім болу керек, чтоб болашақта ер азамат біліп жүру үшін, осы жолы осындай айтқан еді ғой сол кезде, жоқ мен енді бұны қайта алмаймын деген сияқты, ер азаматта сондай сезім болу керек деп ойлаймын. Сондықтан да жігіттер айтады ғой, жігіт болған соң ол қызғанады, сезім болған соң қызғанады. Қыздарда да сезім бар, біз де адамбыз, бізде жүрегіміз бар, біздің де жүрегіміз тас емес. Эмоция деген қыздарда көп болады ер азаматтарға қарағанда. Мысалы, сіздер қиналсаңыздар бізге басқа жігіт қарады деп, біз екі есе қиналамыз да. Мен өзімді бұрын ойлайтын, ой, мен ешкімді қызғанбайтын шығармын, мен вообще қызғаншақ адам емеспін деп. Мен оказывается қызғаншақ екенмін. Сондай екенсің. Я, мен қызғаншақ екенмін. Соны жата байқау жүр соң кезде. Ол деген сезімнің пайда болғаны ғой. Сондай бірдеңе болып жүр жата. Көзіңді қысып қоймайсың ба? Жоқ, пока қысыпаймын көзін. Жоқ, жата последнее время сондай байқап жүрмін, айтып жүрмін өзімде, кішкене деп жүрмін. Дұрыс. Қыз баланы айтқан дұрыс, жігіт те тыйылып жүреді, қыз да тыйылып жүреді, бір біріне айтқан дұрыс. Ербол айтып қойса, өзіңе ғана қарап жүр деп, айнаға. Иә, сөйтіп айтып жүрмін. Жарайды, түсінікті. Жаңағы қоса кетсем, жаңағы қыздардың талай нелерді көрдім, мен күлкілі видеоларды да көрдім. Қыздардың проблемасы додумывать етеді да. Сұрай сағанның орнына бүйтіп, сен не істеп жүрсің деп жігіттен сұрай сағанның орнына өзі бүйтіп ойластырып, бір план құрып, сосын бірақ, солай екен ғой дейді да. Лайк қойса, оны ұнатады деген сөз. Деп ше, сондай заттар көп нетеді да. Соны қыздарға айтарым, қатты додумывать етпеңіздер, ер азаматыңызға келіңіздер де, сұрайсаңыздар прямой. Не істеп жүрсің сен деп, болды. Сонымен проблема шешіледі деп ойлаймын. Түсінікті. Қазір мен сенің шешімдеріңді алғым келіп тұр, бірақ бізге бір видео жіберген екенсің де, соны бір көріп алайықшы. А, иә. Көрмеппіз ғой, иә. Бірақ дегеннен шошитын болдық қой қазір. Өмірде өтпелі аймысың көктегі. Жерде бол
болсаң саған қалай қолым жетпеді. Кінәләп деп мені болмашы өтпелі. Сенің маған қолың емес жасың жетпеді. Алтыным малайда, көмеміз талайға. Махаббат сезім жасқа қалай. Керемет видео екен. Керемет шыққан. Бірақ тамади, мен таңғалып отырмын. Видеода бір-біріңді керемет жақсы көретін адамдар сияқты көрсетіп жатсыңдар да. Мына жаққа келген кезде жай таныстық жалғасып жүрген бір таныстар сияқты сөйлейсіңдер. Неге? Айдай ханым, енді былай ғой. Мен ойлаймын, Айгерім өте жақсы қыз, маған сенеді, доверять етеді. Ой дегеніңіз, мен әлі өте жақсы қыз деп айтуға болмаймын сонда? Содан қорқамыз ғой енді біз. Қорқып қалдық. Енді ол өте жақсы қыз, бауырсағын пісіріп отыр, көңілін көрсетіп отыр маған. Міне, видеоға да түскеніміз, мен ойлаймын, білмеймін енді бір жақындық сезім пайда болып жатқан сияқты енді. О, сөйтіп айтсайшы енді, түсіндіріп айту керек. Соны осы жерде көрсетпейсіңдер ма деймін? Иә, енді біз былай бүйтіп отырғым келмейді де, бір жерде отырып там сол күштік тамақ іштің қайттық деген көрсетігіміз келмейді. Сіздерді халық та көрсін деп, халыққа да қызықты болсын видео болсын деп, қатысушылар да қызықты видео көрсін деп, алаңға рахмет оператор. Сол үшін ғой, сондықтан мен ойлаймын енді осы жерден қоя салғанымыз дұрыс емес, жалғастырғанымыз дұрыс деп ойлаймын. Әрине, олай мен ауыртпаса жүрегімді болмайды ғой. Бірден айтсай, қазір айтпақшы, анау сияқты айналып келмей. Тіке айтасыз, өзің маған сияқты. Қалқаманнан айналып келіп қойды. Болмайды олай. Жарайды, онда шығарып салайық, бәрі сәтті өтсін. Рахмет.